Атырау облысы әкімінің орынбасары Бақытгүл Хаменоваға қатысты қылмыстық іс бойынша сот отырысы басталды. Бұған дейін бірнеше рет кейінге қалдырылған алғашқы тыңдалым бүгін өтеді деп жоспарланған. Еске салайын, Хаменова құны 145 миллион теңге тұратын абай ескерткішін орнатуда мемлекеттік сатып алу келісім шарты үшін мәдениет басқармасының басшысы екеуі 4,5 миллион теңге пара алды деп күдікке ілініп, өткен жылдың 90 айында ұсталған еді. Бастапқыда сот оның жалғыз басты ана екен, және асырауында екі баласы мен қарт анасының барын ескеріп, үй қамаққа жіберген. Алайда прокуратура бұл шешіммен келіспей, облыстық сотқа апелляциялық шағым түсіріп, нәтижесінде қайта қамалды. 8 айдай тергеу изоляторында отырған Бақытгүл Хаменованың Атырау облысының әкімдігіндегі штаттық орны сақталған. Ол бұл лауазымды қызметке 2 жыл бұрын тағайындалды.